Жақсы, енді кітап баспасына тоқталсақ, сіз бір үлкен баспаның басшысыз. Біздегі баспалардың басым бөлігі неге бейімделген? Бәсекелестікке ме, жоқ әлде мемлекеттің тендеріне бейімделген бе? Жоқ, қазір... Негізгі тапсырысты қайдан аласыздар? Қазір бәсекелестік орын алып отырған жоқ бұл салада. Мемлекеттік тендерге байлап отыр негізінен. Тендерге бейімделген? Тендерге. Тендер болғанда мемлекеттік тапсырыс дейміз ғой. Жалпы енді ол жағынан алғанда сізге енді мына сұрақты айтып тұрған бүгінгі баспалар өзі жалпы не шығарады, оны тапсырысты қайдан алады деген сияқты. Қайдан келіп жатыр, қандай кітаптар шығарып жатыр? Әрине бүгінгі күнде енді біріншіден үлкен баспаларды, мысалы үшін біз өзі Кеңестер одағына дейін айтатын болсақ. Жақсы, оқулықтар министрліктің тапсырмасымен, яғни тендермен бөлінген ақшамен шықты деп айтайық. Ақшамен шығып жатады. Ал сол сияқты біздің мәдениет министрлігінде де жаңағындай біздің баспаларға қамқорлық деп айтуға болады, оны әрине. Жаңағындай әлеуметтік маңызы бар әдебиеттерді шығару программасы бар. Тілдерді дамыту программасы бар. Сол әлеуметтік маңызы бар әдебиеттерді шығару программасы бойынша, мысалы үшін 400-450-ге дейін кітап шығады. Оны кімдер шығарады? Оны әрине жаңағы баспалар шығарады. Ол баспалардың мысалы үшін меншік иесі деген бүгінгі күнде жоқ. Бәрі де қатыса алады оған. Ал енді мысалы үшін бізде жалпы Қазақстанда қанша баспа бар десеңіз, өзі баспа туралы заң жоқ қой. Сондықтан да бізде 360-370-ге дейін мысалы үшін баспа және баспасымен айналысатын мекемелер тіркеледі. Бұл мәліметтердің бәрін мен қайдан алып отырмын? Жалпы бұл мәліметтердің бәрін мен Ұлттық мемлекеттік кітап палатасының шығаратын жаңағы статистикалық жинағынан алып отырмын. Ал саны бар, енді оның шығарып отқан сапасына да ал енді саны бар сапасы, мысалы жаңағы оқулықтарға келейік. Соның ішінде жаңағы жылында бізде қанша Қазақстаннан кітап шығады? 5000, 5500-ға дейін кітап шығады, соның 1500-1800-ге дейін оқулықтар болып келеді екен. Оның ішінде жаңағы мектеп оқулықтары бар, жоғарғы оқу орындарының оқулықтары бар деген сияқты. Осыншама үлкен, мысалы үшін үлкен ауқымды жұмысты мысалы үшін атқаратын әрине жаңағы біздегі отырған баспалар, жоғарғы оқу орындары. Ал ол жерде кімдер қызмет жасап жатыр? Нағыз мамандар бар ма? Ал жалпы өзі осы кітапты шығарып жатқанда оның мамандарын кімдер дайындап жатыр деген мәселе әрине ол да бүгінгі күнгі күн тәртібінен түспейтін мәселе. Ал енді баспаға тапсырыс берілген кітаптың ішкі мазмұнын, ондағы қателіктерді тексеру, қатесіз жіберу деген мәселе де бар ғой. Әрине бар. Ал жалпы енді бүгінгі күнде бізде мысалы үшін жаңағы баспаларға бүгінде толығымен еркіндік берілген. Ол жаңағы мемлекеттік жаңағы тапсырысқа да қатысуына болады. Ол өзі де жаңағындай, оның ішінде редакторлар бар, менеджерменттер бар, маркетингпен шұғылданатын нелер бар. Олар өздері жаңағыны өздеріне тапсырыстар жинайды. Сіз айтасыз, кітап мектеп оқулықтарын шығармаймыз, көбінде көркем әдебиет деп жатсыз. Тапсырыс қайдан келіп жатыр? Жекелеген жазушылар, қаламгерлердің өздері бере ме, жоқ әлде бір... Енді қазіргі жүйеге келейік. Жаңа сапаны айтып отырмыз ғой. Сапа болу үшін бір баспада кемінде 10 шақты шығармашылық қызметкер еңбек ету керек. Маман болу керек. Терімшіден бастап корректорлар, аға редакторлар, қатардағы редакторлар, кіші редакторлар. Міне осындай тізбекті біз үзіп алдық. Кеше кеңестік кезеңдегі қалыптасқан тізбек үзілді қазір. Өйткені әр баспа өзінің қоржынындағы қаражатына қарайды да, мысалы 2-3 корректордың орнына 1-2 корректор, 5 редактордың орнына 1-2 редактор ұстайды. Өйткені қаржысы жоқ төлейтін. Қаржысы неге жоқ? Жаңа әңгімеңізге келейік. Қаржысы жоқ себебі мемлекеттің, министрліктің берген ақшасына ғана қарап отыр. Ал қаржы болу үшін 2000 кітаптан қаржы түспейді еш уақытта. Бізге алаң керек. Баспаларға алаң деген рыночный экономиканы нарық экономикасы емес, бұл дәл аударма емес, сауда саттық қой бұл. Мысалы кез келген кәсіпкер өндірген өнімін саудаға шығару керек. Кітап бизнесі бар ма елімізде? Бар, кітап бизнесі бар, бірақ қалыптасып аяғынан тұрды деп айтуға енді қиындау. Кітап бизнесі болу үшін мемлекет бірінші қалыптасып кету үшін дотация бөлу керек баспаларға, осы шаруашылыққа, кітап өндірісіне. Содан кейін осы кітапты халыққа жеткізетін нүкте керек, сауда керек, базар. Яғни кітап дүкені керек. Бізде қазір Алматыдағы бір 20-30 кітап дүкені бар ма? Алматыдағы. Осындай ірі қалалардағы 10 шақты кітап дүкендерімен ешқайда бара алмаймыз. Әр ауылда, тіпті болмаса аудан орталықтарында үлкен кітап дүкені, рынққа, мына базарға негізделген кітап дүкені жұмыс істеуі керек. Сіздер тапсырыс алған кезде тек қана тапсырысты кітапты басып шығарып бересіздер ма? Жоқ әлде оның сату жолында қарастырасыздар ма? Жоқ, сату. Әлде соны қаламгер, автор өзі бізде қазіргі жүйе министрліктің берген 2000 дана
2000 тираж дейміз ғой, 2000 дананы кітапханаларға пошта арқылы жеткізіп беріп, олар қабылдап алу, өткізу актісін аламыз да, сол акт арқылы жаңағы министрліктің бөлінген ақшасын аламыз. Ал сату жағын біз зерттей алмаймыз. Бұнымен кәдімгі үлкен, бұрын кітап саудасы істері жөніндегі үлкен комитет болған. Ол сол жұмыс істеген. Кітап дүкендері, кез келген жердегі кітапты өткізетін орындары, кітап дүкендері арқылы түскен 30 мысалы прозалық бір кітаптың орташа тиражы 40 мың, 30-40 мыңның аралығында болған. Яғни, жаңа 40 мың сатылған кітаптың ақшасы бүкіл қызметкерлердің айлығы мен жалақысын, сыйақыларын және жаңа шығынын соның ішінде жазушыға төленетін гонорарды бәрін артығымен жауып отырған. Одан сырт мемлекетке үлкен табыс түсіріп отырған. А, қазір неге олай істеуге болмайды? Баспалар өздері осыны ары қарай дамытуға неге құлықсыз? Қазір жүйе үзілді, баспаның қолында ештеңе жоқ қой. Осыны түсініп алайық. Баспа шеше алмайды, сата алмайды. Өйткен оның дүкені жоқ. Өйткен оның арнайы жүйесі жоқ. Мына жүйені қайтадан қалпына келтіру керек. Кітап дүкендері, кітап сату жүйесі. Яғни оны министрлік тарапынан қолға алу керек. Өйткен жекелеген... Бұл тіпті министрліктен де жоғары үкіметтік... Тұрында қарастыру керек. Жалпы сіз өзі бүгінгі күнде кітап бизнесі дегенде қалай көзіңізге елестетесіз? Мен мысалы үшін жаңа сізге айтып отырмын, жаңа біздің республикада, Қазақстан республикасында 5-6 мыңға дейін кітап шығады, 5 мың кітап шығады дейік. Оның жаңағы 2 мыңдайы оқулықтар болып кетеді. Ол мына кітап бизнеске кірмейді. Шығып қалады. Оқулықтар жаңағы министрствоның, білім министрінің. Оған бизнеске кірмегенмен ол жекелеген авторлардың қаламақы алатын бизнесі болған жоқ. Екіншіден енді жаңағы әлеуметтік маңызы бар әдебиетпен шығаратын жаңағы 400-450 кітап дедік. Оны мына кісі айтып отыр жаңағыдай, ол өзі 2000 тиражбен шығады да, ол бизнес нарық бизнесіне, кітап бизнесіне түспейді, ол өзі жаңағы кітапханаларға тарап кетеді. Сонда енді біздің бизнеске қайдан кітап келіп түседі? Біздің нарыққа қайдан келеді кітап? Өзі жаңағы баспалардың жылына мысалы үшін ең көп шығаратын баспа бізде 300-ге дейін кітап шығарады, 300-ге дейін кітап шығарады, аталымы жағынан, оның несі. Ал жаңағы 360-ға жақын баспа бар деп отырғанымда, менің оның ең соңғылары бір жылына 2 кітап шығарады. Сонда сіздің жаңағы өзі кітап бизнесі деп отырғанда, сіздің жаңағы алаңыңыз бос тұр, кітап бизнесінің алаңы. Бір кітаптардан жаңағы әлеуметтік маңызы бар кітаптар кетеді өзі, оқулықтары өзі кетеді, тілдерді дамыту өзі кетеді, таралып несімен. Одан кейін бұлсың шығаратын жаңағы айтайық, мысалы бұлсы бір 7-8 кітапты жаңағы мемлекеттік тапсырыстан алды. Одан кейін оқысы бір 4-5 кітапты жаңағы авторлардың өзінен кейіп алды. Оқысы басын қатырмайды авторлардың кітабын таратам деп. Авторлар өзі алып кетеді дағы, олар жаңағы босқа бере ма, тарата ма, олардың өзі... Жаңшылықпен айналысы ма, жоқ әлде сатумен айналысы ма дейсі ма? Сонда сіздің өзі бизнес алаңыздың өзі бос тұр, сондықтан да біздің жаңағы неге Россияның кітаптары, неге шетелдің кітаптары бізді қаптап алды бізде. Қаптап алды дейміз. Әрине мына кеңістікті толтыру керек қой. Толтыратын болғаннан кейін басқа жақтан келеді. Жалпы осы кітап бизнес деген кезде... Олар өздерінің бағаларын диктеп айтады. Кітаптан түсетін салықта бұнда рөлі жоғары ғой. Бізде бұл қалай жолға қойылған? Шетелдерде қалай жолға қойылған? Шетелдерде мен осы мына бір басылымдарды алып келдім. Мәселе мына өзімізге алыс емес, өзімізге жақын Қытайды алайық. Қытайда 2017 жылға дейін бүкіл кітап дүкендерін НДС дейміз ғой, қосымша құн салығы. Содан босатқан арнайы заң қабылданды. Бұл сол кітаптың халыққа жетуі, тезірек айналымға түсуі, өтуі үшін жасалынып отырған үлкен көмек, үлкен кітап шығарушыларға арналған. Автор менен кітап шығаратын баспаларға арналған жеңілдік. Жеңілдік, өте үлкен жеңілдік. Ал енді бұдан мемлекетке де кіріс кіру керек қой қайтсе де. Соншама мыңдаған тиражды кітап шығып жатқаннан кейін мемлекет мыңдаған тираж кітап шығаралып отырған жоқ. Жаңа айттық қой. Қазір 2000 ең үлкен тираж 2000 деп отырмыз. Сол 2000 дана тираж тек кітапханаларға кетіп отыр. Ол кітапханаға ақшаны төлеп отырған мемлекет, яғни ешқандай бұл жерден пайда көріп отырған жоқ. Тираж көбейтсек, мемлекетке салық та түседі. Мемлекетке салық та түсіреді, пайда да түсіреді. Өйткені тираж көбейген сайын табыс та молаяды ғой. Ол мысалы қазір көптеген ауылдарда кітап жетпейді, кітапты көре алмайдылар. Кітапханаға барып кітап оқиды деген ол өзімізді өзіміз алдау қазір. Кітапханаларда шешесіз. Ауылдағы мектептің кітапханасынан да ол кітапты іздеп табу қиын шығар. Табу қиын. Сосын кітапханаға барып кітап оқып отыратын қазақты өз басым қазір көріп жүрген жоқпын. Бір 100-ден бір, 10-нан бір адамдар ғана барып оқып отыр. Жақында бір Қытайда айтып кеттік қой. Бір әдебиетші жігіт келді, аты жөнін атамай қояйын. Ай, сендердің мемлекеттерің, үкіметтерің не ойлап отыр дейді.
өзі бар болғаны 17 миллионға жетер-жетпес халық, оның ішінде қазақтар тіпті аз, оқитындар тіпті аз. Сол осы оқитын 700-ге жетер-жетпес жазушыға қалай қаламақы төлемей, олардың кітаптарын шығармай, идеологияны қалай жүргізбей отыр? Біздің Қытайда дейді, қазір қаламмен, қалам ұстап жазумен айналысатындар, жалпы енді дегенмен де біз мылай тек қана мемлекеттен ғана көмек күтіп отырмауымыз керек. Енді бүгінгі күнге бізде мына баспа жұмысымен айналысатындарға, баспалар және баспасымен айналысатындарға кішкене жаңа көзқараспен қарау керек. Мәселен, неге дейсіз ғой? Енді мен оны жоққа шығарып отырған жоқпын. Яғни 30-40 жылдан бері ол баспасында жұмыс істеп келе жатқан өзім менің замандастарым бар. Ол кісілердің бәрі мамандар әрине. Енді бүгінгі күнде мысалы бізде жалпы өзі осы кітапты бизнес дедік, кітапты біздің мәдени құндылығымыз дейміз. Кітап біздің жалпы Қазақстан Республикасының экономикасын дамытудағы бизнестің бір жолы дейміз. Бірақ осы кітапты шығару мен, айналысу мен, тарату менен, оқу менен кімдер айналысып жатыр? Мамандар бар ма? Өзі кімдер оны дайындайды деген сияқты. Сондықтан да мен өзім жаңағы сабақ беріп отырған осы Әл-Фараби атындағы ұлттық университетінде, мысалы журналистика факультетінде баспа ісі және дизайн деген кафедра бар. Сонда жалпы баспа ісінде айналысатын мамандарды дайындайды. Онда жаңағы сіз айтып отырған жаңағы оқулықтардың сапасы неге аз? Оқулықтардың сапасы неге төмен? Жалпы мына салалық әдебиеттерді, техникалық ғылыми әдебиеттер, монографиялар деген сияқты, олар менен тек қана жай ғана әдеби қызметкерлер емес, олар мен мамандар шұғылдану керек. Мысалы жаңағы оқулықтардың редакциясы, ол мысалы жаңағы мемлекет жаңа бізде қазгіде ондай мамандарды дайындап шығарылады. Бірақ бізде жаңағы сол жас мамандарымды менен біздің баспалардың толықтырулары аз. Жас кадрлар жоқ деген не? Яғни онда жаңа көзқарас деген жоқ. Яғни жаңадан мынандай мына заман ағымына сай қызмет жасайтын кадрлар керек. Жақсы. Біз қолымызды қусырып отырмауымыз керек.